Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Армысыздар, алда көретіндеріңіз. Ақ халаттылардың шипа қағазынсыз дәрі берген ана ұлынан айырылып қала жаздады. Қарағандылық әйел CF3 антибиотигін еккеннен кейін бүлдіршіннің жүрек қағысы тоқтап қалған. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры қарағандылықтарды бизнеспен айналысуға шақырады. Аталмыш қор бүгінге дейін 10 мыңға жуық жобаларды мақұлдап, аяққа тұруға көмектескен. Еліміздің әуе қорғанысы сырттан төнген кез келген қауіп-қатерге дайын. Қазақстанның құрлық әскерлерінің қауқары ТМД елдері арасындағы үздіктердің қатарына кіреді. Қарағандылық ана 2 жасар ұлын үй жағдайында емдеймін деп өлтіріп ала жаздады. Бала күшті антибиотик егілгеннен кейін жансақтау бөліміне бірақ түскен. Осыдан 4 күн бұрын клиникалық өлімге түскен бүлдіршіннің жағдайы әлде мүшкіл. Дәрігерлер сәбиге CF3 антибиотигін егуге рұқсат бермегендерін айтады. Тіпті сөздерінше ана бүлдіршіннің ауырып қалғанын жасырып қалған екен. 4 күн бойы естусіз жатқан бүлдіршіннің оқиғадан бір күн бұрын қызу көтеріліп, жөтелі қысқан екен. Тәулік бойы дене қызуын дәрілермен басалмаған ана ақыры балаға CF3 дәрісін егуге мәжбүр болған. Дәргердің нұсқауынсыз берілген антибиотиктің кесірінен бүлдіршіннің аузынан көбік ағып, жүрек қағысы тоқтап қалған. Негізі анасы антибиотикті тиісті мөлшерде берген. Бала бұған дейінде бұл дәрімен емделген болып шықты. Ағзасы әлсіреп қалған ба, бұл жолы неге осылай болғаны белгісіз. Бүлдіршіннің бірқатар препаратқа аллергиялық әсері болған екен. Сәбиді аман алып қалу үшін дәрігерлер 6 минут бойы арпалысты. Дегенмен соның өзінде клиникалық өлімге түскен бүлдіршіннің миында ісік пайда болған. Ауыр халде жатқан 2 жасар балаға осыған дейінде 2 ауыр ота жасалған екен. Дәрігерлер антибиотиктерді өз бетінше қолдануға болмайтынын ескертеді. Ал CF3 дәрісін ауру асқынған кезде ақ халаттылар белгілеген мөлшерде пайдаланған жөн дейді. Сөздерінше CF3 антибиотигін іріңдеу процесі басталғанда лидокаин ертіндісімен күніне 2 рет егу қажет. Бұл препарат балалардың ісіген ми қабыршықтар арқылы енеді. Дегенмен халық дәріханада сатылатын препараттарға да сенімдерін жоғалтқандарын айтады. Сондықтан антибиотиктерді тек ақ халаттылар кеңес берген дәріханалардан нұсқаулықпен ғана алатын көрінеді. Аптекам верить нельзя, всякой ерунды напихают, и все. Никому веры нету. Мне кажется, через врача все лечение. Дәрігер әртүрлі әсер етеді ғой, мысалы, аллергиясы бар, мысалы, әр адамның ағзасы әртүрлі ше, организмі. Соған байланысты білмейтін шығады ешкім. Өзіміз білмейміз, мысалы, балаға. Дегенмен CF3 препаратын кезгелген дәріхана сөрелерінен көрмейсіз. Антибиотик дәрігердің шипа қағазымен ғана берілген соң, оны сөреге шығаруға қатаң тыйым салынған. Ал 2 жасар ұлын үй жағдайында емдеймін деп өлтіріп ала жаздаған ананың қауіпті дәріні қайдан алғаны әзірге беймәлім. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры қарағандылықтарды бизнеспен айналысуға шақырады. Аталмыш қор бүгінге дейін 10 мыңға жуық жобаларды мақұлдап, аяққа тұруға көмектескен. Осы және басқа маңызды ақпараттар даму қорының облыстық бөлімше директорының журналистермен сұхбаты барысында белгілі болды. Даму қоры кәсіпкерлерді субсидиялаудың және банктердің алдында кепілдендірудің қаржылық қолдаушысы болып табылады. Сонымен қатар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жас кәсіпкерлерге кеңес беру оқыту қызметін атқарады. Қазірдің өзінде осы қордың қолдауымен аймағымызда құны 103 миллиардтан асатын мыңға жуық жоба мақұлданған. Продуктивный занятости. Даму қоры тек стартап жобаларды ғана емес, кәсіп ашылып тұралап қалған бизнес иелеріне де көмек көрсетеді. Бұл бағдарлама шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған бірегей жоба. Бір айта кетерлігі, біздің қор несие бермейді. Тек біздің тарап ұсынылған жобаларды талдаудан өткізіп, мақұлданғаннан кейін екінші деңгейлі банктер арқылы субсидиялап беруге көмектесіп, өзіміз кәсіпкер үшін кепіл боламыз. Даму қорысынып отырған нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бизнеспен айналсам деушілерге көп мүмкіндік туғызып отыр. Бағдарлама шағын бизнес саласына тарту арқылы халықтың өмір сүру деңгейін арттыруға бағытталған. Ал бұқаралық кәсіпкерлікті дамыту атты екінші бағыты банктермен микроқаржылық ұйымдармен жобаға қатысушыларды қаржыландыратын оператор болып табылады. Қарағанды облысы бойынша 8 шағын қалаларда несиелендіру жұмыстары жүргізілген болатын. Біздің басты мақсатымыз халықты кәсіппен айналысуға шақыру. Ол үшін мемлекет үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Әрине берілген қаржының қайтарымы болады. Сіз несие алып бизнесіңізді бастағаннан кейін банк сіз пайда тапқанша демалыс береді. Одан кейін аз пайыздық мөлшермен төлемдерді өтей бастайсыз.
Қордың тағы бір маңызды бағыттарының бірі сінеді бастап жатқан кәсібиелеріне 85%-ға дейін кепіл болып несе алуға көмектеседі. Шағын несілер қазір Қарағанды, Теміртау, Абай, Саран, Шахтин сияқты моноқалаларда қарастырылған. Жанайдар Майкен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Бүгінде әлемде және Қазақстанда өкінішке қарай теріс ағымдардың экстремистік әрекеттері жалғасуда. Осынау келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында аймағымызда да түрлі шаралар атқарылуда. Оның ең басты шарты елімізде ежелден қалыптасқан мұсылмандық ұғымға сай ұлттық бағытта ағарту жұмыстарын жүргізу. Облыста нұрлы білім қоғамдық бірлестігі осынау теріс ағымға ерген жастарды тәрбиелеуде іргелі істер атқарып жатыр. Еліміздің біраз жастары Сирия және шетелдегі экстремистік топтардың соңына еріп кеткені ақпарат құралдарында жарияланып келеді. Әрине, қазір ондай келеңсіздіктерге тыйым салынып, біршама тоқтатылды. Алайда радикалды бағыттағы топтардың ақпараттық шабуылы толастар емес. Сондықтан Нұрлы білім қоғамдық бірлестігі жастармен арнайы жұмыстар жүргізуде. Атап айтқанда, Абай Шәкәрім, Мәшһүр Жүсіп сияқты ұлтымыздың ойшылдарының еңбектері арқылы түсіндіру жұмыстары атқарылуда. Қазақтың қара шумақтары мен дінге қатысты негізгі мәселелерді қалдырған Абайдың құндылықтары бар. 38-ші, 36-ші, 13-ші қара сөздерін оқымыз керек. Ұлттық тұңғыш ұстазы Ыбырай Алтынсариннің кітаптары бар. Мұсылмандық тұтқасы мысалы. Өзіміздің дана тұлғамыз Шәкәрімнің мұсылмандық шарттарын бар. Әрбір қазақстандық осы кітаптардағы негізгі дінге байланысты, діннің негізгі платформасы, сенім мәселесіне қатысты неше түрлі нәзік тұстарын біліп алатын болса, онда ұлттық кодты мынау діни тұрғыдан сақтап қалдық деп айтуымызға болады. Аталмыш қоғамдық бірлестік азаматтық аудиториямен және радикалды бағыттағы топтарға ерген жандармен де жұмыс жасайды. Азаматтық аудиторияда жалпы ұлттық құндылықтар, бабаларымыздың ұстанған салт-дәстүрі, мұсылман дінінің елімізде қалыптасқан жолдары насихатталады. Ал теріс бағыттағы жекелеген азаматтарға ғылыми түрде белгілі ғалымдардың еңбектері арқылы хадистер мен аяттарға сүйеніп, олардың қателескен тұстары түсіндіріледі. Мамандардың айтуынша, жастар діни секталарға ермеу үшін біздер ұлттық құндылықтарымызды насихаттап, өзіміздің генетикалық кодымызды болмысымыз сақтап қалу керек. Бірнеше бағытта жұмыс жасауымыз керек. Ең бірінші бағыт ол халықтың, елбасымыз мемлекеттік бағдарламада атап өткендей діни және құқықтық сауатын арттыруымыз керек. Халық өзі білімді болу керек. Білімді болатын болса, өзінің ұлттық құндылықтарын білетін болса, төл болмысындағы, онда оның иммунитеті бар. Нұрлы білім қоғамдық бірлестігі 2014 жылы 60-қа жуық адамды радикалды бағыттан қайтарса, әр жылы 15-20 шақты азаматтың дұрыс жол таңдауына көмектескен. Жастарымызды түрлі ағымдардан сақтандыратын алуан шаралар бар. Соның бірі мемлекеттік мекемелер халықтың экономикалық, тұрмыстық, әлеуметтік, психологиялық ахуалдарын жақсарту қажет. Оған қоса жасөспірімдердің немен айналысатынын ата-анасы қадағалап отыруы да маңызды. Ұлттық құндылықтармен сусындаған діни білімі жоғары жандар түрлі ағымдарға ермейді дейді қоғамдық бірлестіктің өкілдері. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанның құрлық әскерлерінің қауқары тымыды елдер арасындағы үздіктердің қатарына кіреді. Ал әуе қорғанысы сырттан төнген кез келген қауіп қатерге дайын. Себебі бізде дыбыстан жылдам, қыраннан қырағы жойғыш әскери ұшақтар бар. Қарапайым халыққа көрсетіле бермейтін осы әуе күштерінің әлеуеті Қарағандыда тағы бір сыналды. Атаңызға айналған МиГ-31-дің жаттығу алаңында болып қайтқан тілшіміз Жанайдар Майкеннің репортажында. Бұл Қарағандының оңтүстігіне қарай орналасқан Қазақстан әуе күштерінің негізгі орталықтарының бірі. Әскери ұшақтардың негізгі базасы болғандықтан мұнда кез келген адамға кіруге рұқсат жоқ. Бар ақпарат құпия түрде сақталады. Әуе базаға келген журналистердің өзін бірнеше қайтара тексерістен кейін ғана кіргізді. Сонымен бізде 5 қаруымыз сайланып әскери аэропортқа ат басын бұрдық. Келген себебіміз жылына бір мәрте өтетін Қазақстан әуе қорғаныс күштерінің кезекті жаттығуын тамашалау. Біз көрген ұшатын алаңда қаз қатар тізілген жойғыш ұшақтар пәрмен күтіп ұрысқа сақадай сай тұр.
Бұл 46 тонналық әуе қыран, яғни МиГ-31 ұшағы, қазір соңғы дайындықтарын аяқталғаннан кейін көкке көтерілетін болады. Айта кетейік, бір ғана ұшақты әуеге дайындау үшін толық бір команда мен бірнеше техникалық қызметкерлер жұмыс атқарады. Ал біздің бүгінгі ұшқыш пен ұшаққа қойылған тапсырма жерден атылған жау зымыранын көктен қағып түсіру болатын. Дәстүр бойынша экипаж мүшелері өздері тізгіндеген ұшақтардың қанатын бір серметте көкке көтерілді. Ұшақ демекші еліміздің аспанын қорғайтын атақты МиГ-31 ұшағы алғаш рет 1970 жылы жасалып шығарылған. 50 жылға жуық талай өзгерістермен жетілдіруден өткен жойғыш истребительдің қазір әлемде баламасы жоқ. Бұл ұшақты тек Қазақстан мен Ресей қорғаныс күштерінен ғана байқай аласыз. Дыбыс жылдамдығын артта қалдыратын МиГ-31 сағатына 3000 километрге дейін жетке алады. Ал биіктігі тұрғысынан стратосфера қабатына дейін еркін көтеріліп, кез келген ауа райында күрделі тапсырмаларды орындай береді. Начало 70-х – время триумфа конструкторского бюро «МиГ». Осы шаққа байланысты бұраңызда МиГ-31 көкке көтерілсе, стелс секілді әккі шақтың пилоттарының өзі ұшудан бас тартады екен. Себебі көктің патша сатанға МиГ жау истребителімен қарсы соғыспаяқ 300 км жерден қағып түсіре береді. Бір сөзбен айтқанда қашқан құтылмайды, қоған жет алмайды. Ұшақты білдік, енді күрделі құрылымды басқаратын ұшқыштарға да бір тоқталсақ. Алпауыт жойғыш қырандарды еркін тізгіндеп жүрген Дамир мен Ерболат жасынан Тоқтар мен Талғат ағаларындай ұшқыш болуды армандапты. Армандар алдамай қос азамат абыройлы МиГ-31-дің бортына жайғасады. Осы уақытқа дейін көкке 270 сағат әскери тапсырманы орындаған Ерболат өз таңдаған мамандықтың жауапкершілігі өте көп дейді. Осы биыл өтіп жатқан жауынгерлік атыстарда біздің авиациялық база өте жоғары деңгейде көрсетті. Осы биылғы өтіп жатқан жауынгерлік атыс жауынгерлік достық 2017 атында өтіп отыр. Осы екі күннің ішінде біздің ұшқыштарымыз ұшып, күндіз түні ұшып, әуе және жердегі нысаналарды өз уақытында келіп жойды. Жаттығу барысына оралатын болсақ, Қарағандыдан ұшқан жойғыш истребительдер 15 минуттан кейін Саршыған полигонындағы нысананы алыс қашықтықтан атып түсіруі қажет. Бұл күні жалғыз Қарағанды емес, Талдықорған аэропорттарынан әртүрлі мақсатта ұшақтар мен тікұшақтар берілген тапсырманы күндіз және түнгі уақыттарда қатар орындайтын болады. Учение это подведение итогов. Бұл оқу жаттығу жиындары жыл сайын тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Міне, сіздер әуе қорғаныс күштерінің кезекті тапсырмаға ұшып кеткендігіне куә болдыңыздар. Біздің ұшақтар аса ұшқыр, әлемде теңдесі жоқ. Жойғыш зымырандарды тәжірибелік түрде нысанға атып көрді. 4-ші мен 9-шы қыркүйек аралығында өтетін жаттығуға Қазақстанның бірнеше әуе базалары да қатысады. Ұшатын алаңнан кейін бізді мамандар бірден жаттығу залына алып барды. Құны миллиондап саналатын бұл әскери ойыншық МиГ-31-дің дәлме-дәл көшірмесі. Тіпті арнайы экранға Қазақстанның барлық аймақтары енгізіліп, әртүрлі нысандарда қойылған. Тек осы бір жаттығу сынынан жақсы өткендер ғана нағыз ұшақ сеніп тапсырылады. Көрер көзге өте оңай көрінетін ұшақ басқару үшін мәнде өте күрделі көрінеді. Өзім басқарған 15 минуттың ішінде жаттығу болса да қара терге түсіп біттім. Сондықтан әуе қорғанысындағы әрбір тапсырма үлкен тәуекелдерге толы деп айтуға болады. Айтпақша, тағы да осы МиГ-31 жер бетіне жақын ұшатын кейбір жау спутниктерінде оңай нысанға алады екен. Ал әуе кеңістіктің 1000 шақырымын еркін бақылай алатын біздің ұшақтар мен ұшқыштар барда Қазақтың аспаны ашық әрі қауіпсіз. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгін Абай атындағы Қарағанды облыстық балалар кітапханасында ашық есік күні өтті. Аталмыш шараға мектеп оқушылар мен колледж студенттері қатысты. Кітапхана оқулықтарынан бөлек, оқырмандардың экспо қарсаңында жасаған қолөнерлерімен толыққан. Қазіргі таңда Абай атындағы Қарағанды облыстық балалар кітапханасының қорында 120 мыңнан астам кітап бар. Дәстүрге айналған аталмыш шара елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласын қолдаумен насихаттау аясында ұйымдастырылып отыр. Кітапхана қызметкері Мәдина Смағұлованың айтуынша, кітапханаға келушілердің саны жылдан жылға артуда. Оқырмандар үшін кітапхана қазіргі заман талабына сай, жаңа компьютерлермен, көшірме құрылғыларымен, интернет желілерімен жабдықталған. Кітапханада оқу әдістемелік құралдармен қатар көптеген көркем әдебиет қоры да сақталған. Әдебиеттермен таныстыру мақсатында бізде өз кітапхана төменгі сынып оқушыларына қызмет көрсету бөлімі және жоғары сынып оқушыларына қызмет көрсету бөлімі деп екі бөлімнен тұрады. Осы мектеп оқушыларына, мектеп бағдарламасына байланысты бізде кітаптар жыл сайын келіп түседі. Биылғы жылы ондай кітаптар саны өте көп. Кітапхана ұжымы оқырмандарға кітап ақылшын әрі досын атты экскурсия жүргізді. Сонымен қатар мен өз елімнің патриотымын, Қожан Асыр қоржыны атты викториналық ойындары жүргізілді. Ал 2-3 сынып оқушылары интерактивті әдеби ойындарға қатысты. Азияда Кесенхан бала күннен кітапханашы болуды армандаған екен. Қазіргі таңда Азияда Тәтімбет атындағы Қарағанды өнер колледжінің кітапханашы мамандығының 2-ші курс студенті. Абай атындағы Қарағанды облыстық балалар кітапханасына 2 жыл бұрын тіркеліп, сөздік қорымды, білімімді жетілдірдім дейді Азияда. Мұнда кітапхананы толығымен таныстырып, әрбір абонементке талдау жасалды. Өзім әдебиетке жақын болғандықтан, ақындыққа бір тама жақын болғандықтан кітапханашы мамандығына түстім. Кітап адамның ең жақын досы, сондықтан да кітапхана мамандығын таңдадым. Ашық есік күннің мақсаты қазіргі жас өспірімдердің білімге деген құштарлығын ояту. Іс-шараға оқушылар мен студенттермен қатар ата-аналар мен оқытушылар да келген. Қала тұрғындары кітапханамен танысып, кітапхананың тұрақты оқырмандарына айналатынына сенімді екендерін айтты. Ашық есік күні аясында кітапханада кітаппен безендірілген көрме де ұйымдастырылған. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Түркия елінде шілде айында өткен 23-ші сурды олимпиадалық ойындарда еліміздің атынан 78 спортшы қатысты. Жерлестеріміз спорттың 9 түрінен өнер көрсетті. Ал қарағандылық 11 үміткер спорттың 5 түрінен сыналды. Олар карате, жүзу, жеңіл атлетика, тэквондо және спорттық бағдарлау. 18 мен 20 шілдеде Түрік еліндегі Самсун қаласында 23-ші сурды олимпиадалық ойындар өтті. Спорт додасында барлығы 97 ел бақ сынасты. Қазақстандық спортшылар осына 78 адамнан тұрады. Қарағанды облысының атынан 11 спортшы қатысты. Оның бірі Аян Абдыраш, тэквондодан алтын медаль иегері. Бірінші қарсыласым мемлекетінен болды, Россия мемлекетінен. Екіншісі Қытай, Иран. Сосын финалда Украина кімге шықты? Спортшысымен. Солай жақсы көңіл күйде болдым, жеңіске жеткенде. Еліміздің туын көтергеніне өте қуанышты болдым. Елена Самалина каратэдан өнер көрсеткендердің бірі. Ол бұл жекпе-жекте 3-ші орынды иемденді. Қола жүлде иегері бұл титул алтыннан да қымбат дейді. Себебі әр күнгі дайындық оның өзі бір жеңіс деп санайды жас қыз. Бұл жарысқа бармас бұрын көп жұмыс жасадық, түрлі қиындықтар да кездесіп жатты. Соған қарамастан елімізді танытып, жеңіс тұғырынан көріне білдік. Әр спортшысынды менің де олимпиада ойындарына қатысу арманым болған болатын. Бүгінгі күні сол бала арманым орындалғанына қуаныштымын. 25 тамыздан 2 қыркүйекке дейін Германия елінің Гамбург қаласында бокстан әлем чемпионаты өткен болатын. Топтық жарыста Қазақстан құрамасы 3-ші орынды еншіледі. 6 медаль жеңіп алды. Оның ішінде 1 алтын, 2 күміс және 3 қола медаль бар. Қарағандыны бұл жарыста Абылайхан Жүсіпов танытты. Ол бұған дейін Бразилияда өткен олимпиада ойындарына қатысқан. Жалпы жақсы нәтиже көрсеттік деп ойлаймын. Болашақта көп тәжірибе жинап еліміздің атын шығарамыз. Өзімнің жаттықтырушыларыма алғыс айтқым келеді. Бұл барлығымыздың жеңісіміз.
20 жастағы Абылайхан үшін бұл чемпионат кәсіби мансабының алғашқы баспалдағы. Абай бокс мектебінің түлегінің болашағынан мамандар да жанкүйерлер де зор үміт күтіп отыр. Барлық спортсмендер бұл мүмкіндік үшін биліктегілерге алғыс айтты. Ал алда оларды жаңа белестер мен жаңа жеңістер күтіп тұр. Аяжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандық Геннадий Головкин мен мексикандық Сауль Альварестің алдағы жекпе-жегі үшін дүние жүзілік боксшылар кеңесі арнайы дайындалған белбеуді таныстырды. Аталмыш белбеу қос елдің ұлттық нақыштағы ою өрнектермен безендірілген. Атап айтсақ, бір жақ бөлігі көк байрағымыздың түсімен, ал екінші бөлігі Мексика елінің туы бейнеленіп, қызыл түспен көмкерілген. Төрткүл дүние күткен былғары қолғап шеберлерінің бәсекесі 16 қыркүйек күні Лас-Вегастағы Темобайл аренасында өтеді. Бұл кездесу үшін отандасымыз орта салмақтағы барлық 4 белбеуін тігіп отыр. Қазақстандықтар аталмыш жекпе-жекті тікелей эфирде республикалық арналарда Астана уақытымен 17 қыркүйек күні таңғы уақытта көре алады. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.